Баршаңызға сәлем, көптің сұрауымен пиццаның рецептісімен бөлісемін. Өте жұмсақ, дәмді болады. Алдымен ыдысқа жылы су, қант, ашытқы салып, араластырып, тұз, ұн салып, жұмсақ қамыр илеп, 20 минутқа тынығуға бетін жауып қоямыз. Соусын жасаймыз. Бір қызанақ, сарымсақ, зәйтүн майы, тұз, қант, тимьян салып, блендермен өткізіп аламыз. Қамырымызды 2 бөлікке бөліп, пергаменттің бетін майлап, қамырды қолмен видеода көрсетілгендей жаямыз. Қолыңызды майлап алсаңыз, жақсы жайылады. Бетіне соус құйып, тегістеп, ұсақталған ірімшікті салып, бетіне кез келген салманы салсаңыздар болады. Менде қызанақ пен базилик. Қызып тұрған пеште 200 градуста 10-15 минут пісіріп аламыз. Пиццамыз дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Ұнаса лайк басып, комментария жазып, достарыңызбен бөлісіңіздер.